Армысыздар, аймақтың бастарнасының тікелей эфирінде жаңалықтар. Студияда ақпараттар легімен Гауһар Мұса, сурдо тұрмада Айгүл Жұмаш қызы. Алматы облысы жаңа оқу жылына дайын. Биыл өңірде 8 жаңа мектеп 71 балалар тасымалдайтын автобус қолданысқа беріледі. Және 260 жетісулық түлек әкім грантымен жоғары оқу орындарына тегін білім алады. Саладағы өзгерістер мен жаңалықтарды бүгін облыс әкімі журналистер үйіндегі брифингте баяндады. Жаңа оқу жылы жаңаша басталады. Жылдағыдай мектептерде алғашқы қоңырау сыңғырлап, сән салтанат болмайды. Елдегі эпидемиологиялық ахуалға байланысты оқушылар қашықтан оқытылады. Біріншісі интернет желісі, екіншісі санитарлық талаптарды сақтай отырып, екі ауысымда штаттық режимде оқытылады. Үшіншісі бастауыш сыныптарға арнап ашылған кезекші сыныптары. Төртіншісі тапсырмалар отандық телеарналардан беріледі. Республикалық Әл-Фараби еларна мен облыстық Жетісу арналары қосылған. Қашықтан оқу форматындағы басты қажеттілік компьютерлік құралдар. Өңірде оқушыларды техникамен қамту жұмыстары жүріп жатыр. Бұл бағытқа 12,5 миллиард теңге бөлінді. Аз қамтылған көп балалы отбасы балалар үшін 75 600 компьютер сатып алынады. Тағы 20 мыңы мемлекеттік жекеменшік әріптестік аясында үлестіріледі. Жалпы облыс бойынша 91,742 оқушы компьютер құралдарға қажеттілік бар. Оған сәйкес біз аталған мәселені шешу үшін аз қамтылған отбасы балалары мен жетім балаларды компьютер техникамен қамтамасыз ету мақсатында қосымша 75,6 мың компьютер сатып алынып, ол оның ішінде 55 мыңнан астамы республикалық бюджеттен, жергілікті бюджеттен 20 мың компьютер. Уақытша пайдалануға беріледі. Штаттық режимде білім беретін мектептерде қатаң санитарлық талап сақталады. Кіреберістерде залалсыздандыру төсеніштері орнатылады. Тепловизор, санитайзер, жеке қорғану құралдарымен қамтамасыз етіледі. Бұл бағытпен облыста 7721 оқушы оқытылады. Бұдан бөлек білімгерлердің интернет желісіне мүмкіндігін анықтау үшін арнайы мониторинг жүргізілді. Бүгінге бұл көрсеткіш 88%. 732 елді мекеннің 19-ында интернет тартылмаған. Енді жаңа айтып кеттім, 426-637 оқушының ішінде 88% интернетпен қамтылған, 12% интернет желесіне қосылмаған. Біз қазір кезде антенна қояды, басқа сонда усилительдер қояды, сол жұмысты тоже ойланып атырмыз. Облыста 41,625 педагог жұмыс істейді, барлық мұғалімдер компьютерлік техникамен қамтылған 100%. Биылғы оқу жылында бірінші сыныпқа 48 мың бала қабылданады. Бүгінге 44 мың астамы өтініш беріп үлгеріпті. 760 мектепте бастауыш сыныптарға арнап 5214 кезекші сынып жасақталды. Сыйымдылығы бір кабинетте 15 оқушы, үзіліс кестесі әртүрлі уақытпен бұл формат жүзеге аспақ. Сондай ақ мектепке дейінгі шағын орталық балабақшыларда да кезекші топтар құрылған. Оған балалар ата-аналардың өтініші бойынша қабылданады. Көптен күткен Шалғайда тасымалмен оқитын оқушылар мәселесі де оң шешімін тапты. Купили специально для детей. Қазіргі таңда облыста мектептер жоқ 69 елді мекен бар. Оларда 16 мыңға жуық оқушы күн сайын тасымалданып оқиды. Біз биыл оларға арнап шамамен 1 миллиард теңгеге жуық қаржыға жаңа 71 автобус сатып алдық. Бүгінге оның 61-і дайын, мектептерге үлестірілді. Қалған 10-ы тамыздың аяғында беріледі. Автобустардың барлығы да жаңа, балаларға ыңғайлы. Күнделікті жайлы қатынау үшін камера, кең орындықтар қарастырдық. Сыртқы безендірілуінде балаларға сай ашық түспен боялып, арнайы логотип жасаттық. Шаусымды мектептер саны биыл бірден қысқарады. Бұрын соңды болмаған жаңалық, салада бірден 32 нысанның құрылысы жүріп жатыр. Оның 23 мектеп. Алтауы алғашқы 40-те ел игілігіне беріледі. Тағы екеуін жыл соңына дейін қолданысқа беру жоспарда. Қосымша жұмыспен қамтудың жол картасымен биыл 42 білім ошағы күрделі жөндеуден өтуде. Бесеуі балабақша, 5 мектептің ауласы, спорттық алаңдар мен мектепішілік дәретхана ретке келтіріледі. Сондай-ақ білім ошақтарының материалдық техникалық базасын нығайтуға
5 миллиард тенге бөлінді. Методикалық оқу кешеніне 3,4 миллиард тенге қарастырылған. Оқушылардан бөлек студенттерге де алаңсыз білім алуға қолайлы жағдай жасалады. Ол үшін өңірде политехникалық және медицина колледждермен Жетісу мемлекеттік университетіне арналған жатақхана салынуда. Соңғысы Қаратал шағын ауданында. Жобасы ерекше, 280 орындық нысан тамыздың аяғында студенттерге есігін ашпақ. Жетісулық түлектерге жасалған тағы бір қолдау. Алдағы оқу жылында 260 бала әкім грантымен жоғары оқу орнында тегін білім алады. 110-ы жалпы конкурсқа бөлінсе, 150-і аз қамтылған көп балалы отбасы балаларына беріледі. Жалпы облыста білім саласын дамытуға ерекше көңіл бөлініп келеді. Сөзімізге дәлел, жыл сайынғы әлеуметтік саладағы бюджет қаражатының 65% тек білім беруге бағытталған. Нәтижеде жоқ емес. Соңғы 5 жылда білім сапасы 10,8%-ға өсті. Биылға бюджеті 314,2 миллиард тенге. Оң өзгерістер осы оқу жылында да күтіледі. Кабжат Мухаммеджан, Айдос Қалиев, Қайрат Қастұрған, Жетісу арнасы, Талдықорған. Елде 17 тамыздан карантин жеңілдетіледі. Бұл туралы бүгінгі үкімет отырысында Қазақстан Республикасы денсаулық сақтау министрі мәлімдейді. Алексей Сойдың ақпарынша, республикада эпидемиологиялық жағдай тұрақталды. Вирусты жұқтырудың тәуліктік өсімі 4%-тен 0,5%-ға дейін төмендеді. Сауығып шыққан адамдар саны 76%-ға жетті. Осы жағдайды ескере отырып, дүйсенбіден бастап бірқатар кәсіпкерлік субъектісінің жұмысы қайта жанданады. Сауда үйлері, сұлулық салондары, бассейні жоқ, фитнес орталықтар мен моншалар ашылады. Ашық алаңда таза ауада спорттық жаттығулармен айналысуға рұқсат етіледі. Ал балабақшада 15 баладан артық болмауы тиіс. Сондай-ақ қоғамдық көліктер қайта қатынай бастайды. Бір ғана шарт: бұл мекемелер тек мониторингтік топтан арнайы рұқсат алғаннан кейін ғана жұмыстарын жалғастырады. Арнайы құжатты алмағандарға рұқсат жоқ. Ал мына мекемелер әлі ашылмайды. Ойын-сауық орталықтары, ресторандар, діни мекемелер, аквапарктер, хауздар, қала маңындағы жағажайлар, музейлер, кинотеатрлар. Бұдан бөлек үйде жиналып той-томалық жасауға тыйым салынады. Сондай-ақ эпидемиологиялық жағдайды одан әрі тұрақтандыруда демалыс күндері шектеу шаралары әлі де сақталады. Егерде карантин жеңілдетілген аумақтарда вирус жұқтыру жиілесе, онда қайта қатаңдату режимі енгізіледі. Сондықтан облыс басшылары, жағдайды бақылауда ұстаңыздар. Карантин талабы баршаға ортақ, сондықтан мониторинг құрамына кіретін топ өкілдері облыс көлеміндегі барлық кәсіпкерлік субъектісін бақылау тиіс. Талап орындалмаса, жеңілдік барлығына берілмейді. Кәсіпкерлік нысан иелерде қарап отырмау керек. Өз тұстарынан санитарлық талапты сақтап, рұқсат құжатын алуы қажет. Осыған байланысты облыс әкімі жауаптыларға нұсқау берді. Эпидемиологиялық жағдай енді тұрақталғанда жағдайды өршітіп алмау керек. Әсіресе Текелі мен Талдықорғанда бақылауды күшейту қажет. Жалпы салыстырмалы түрде алсақ, Қарасай ауданында 280 мың тұрғын бар. Жұқтырғандар саны 210, 30 мың халқы бар Текеліде 284 адам қауіпті індетке шалдыққан. Ал 180 мың тұрғыны бар Талдықорғанда 1400 адам жұқтырған. Әкім мұндай олқылыққа жол бермеуі тиістігін ескертті. Он жетінші тамызда ашылатын мекемелер барлық санитарлық талапқа сай болуы керек. Мониторингтік топ жұмысын күшейту қажет. Халық арасында түсіндіру жұмысын қолға алыңыздар. Орталық комиссия Сенат сайлауының соңғы қорытындысын жариялады. Жаңа сенаторлар есімін Орталық сайлау комиссиясының төрағасының орынбасары Константин Петров жария етті. 14 облыс және маңызы бар 3 қаладан сайланған депутаттар енді жоғары палатаның жаңа мүшелері. 3069 тыңдаушының 2889-ы дауыс беруге қатысқан. Сайлау бюллетендерінің жалпы санынан 15 сайлау бюллетені жарамсыз деп танылған. Естеріңізге сала кетейік, Алматы облысынан Дүйсенбинов Султан Мырзабекұлы мәслихат депутаттарының сеніміне ие болды. Ол осыған дейін Алматы облыстық мәслихатының хатшысы қызметін атқарды. Тұрғындар игілігі үшін Текелі қаласында алғаш рет күннен қуат алатын шамдар қойылды. Олар халық көп жүретін саябақтардың біріне орнатылды. Енді демалушылар кешкі уақытта алаңсыз серуендейтін болады. Бұл Мұнықаланың Қораөзені жағалауындағы саябақ. Көпшілік көптеп келеді. Жанға жайлы. Саф ауасы, тамылжыған табиғаты бар. Сондықтан мұнда күн-түні тұрғындар серуен құрып, спортпен шұғылданады. Десе де кешқұрым түн уағында халық сиреп кетеді. Себебі қараңғы. Жарық шамдары болмаған соң қауіпті дейді.
Енді ол күндер артта қалды. Аллея жарқырап, саябақтың көркіне көрік қосты. Осы жерде күніге таңертең разминка жасаймыз, кешкі тренировка болады делінді. Мына жерде тек қана бір жетіспей тұрғаны осы освещение, осы мына беговой дорожканың жанындағы освещениелер. Енді міне кешті бітіріп, соған қуанып отырмыз. Жүрген жастар өте көп қазір, халық риза. Өзенді жағалай 67 көше шамы қойылыпты. Барлығы да күн сәулесінен қуат алады. Қараңғы түскенде шамдар автоматты түрде өздері қосылып, таң атқанда өшіп қалады. Мұндай жарық беретін құрылғылар бұрын-соңды текеліде болмаған. Жоба жұмыспен қамтудың жол картасымен қолға алынды. 18 миллион теңге бөлініп, 12 текелілік азамат жұмыспен қамтылды. Бұл енді бірінші рет деп отыр ғой. Күн сәулесінен алатын батареямен қуаттанады. Бұл жерде провод деген электропровод тартылмайды. Электроэнергия кетпей, көп экономия болуын, олама деп атырмыз. Қуаттылығы 150 ватт, отандық өнім, Алматыдан. Түн кезінде қараңғы, қараңғы болған кезде әртүрлі жағдайлар болады, қылмыс та болып жатады. Сондықтан соны алдын алу үшін, соны тоқтату мақсатында, көркейту мақсатында біз осындай жоба жасаған болатынбыз. Жастардың, қала тұрғындарының көп жиналатын жерлері бар. Тағы да бір-екі жағалаулар бар, бұлақтың бастары бар, солардың бәріне орнатамыз деген жоспарымыз бар. Биыл текеліде жұмыспен қамтудың жол картасы бағдарламасымен 13 жоба қолға алынған. Оларға бөлінген қаржы 1 миллиард 837 миллион теңге. Аясында 150 жаңа жұмыс орны құрылған. Бүгінде жоба негізінде 4 нысан аяқталып, текеліктердің игілігіне берілді. Әмина Құдайберген, Жайық Құрманбаев, Жетісу арнасы, Текелі қаласынан. Көксу мен Ескелді ауданының орталық ауруханасына 2 оттегі концентратор жеткізілді. Сонымен қатар ұлттық волонтерлік желісінің қолдауымен 5000 бетперде сыйға тартылды. Мұндай игілікті іске облыстық Жас Отан жастар қанатының еріктілері мұрындық болды. Еріктілер тобы мұнан бұрында дәрігерлерге 590 литр қымыз, 150 литр шұбат, 1100 дезинфекциялық сұйықтық таратқан. Ондағы мақсат пандемиямен күрестегі медицина қызметкерлерін қажетті құрылғылармен қамтамасыз ету. Жалпы пандемия басталғалы бері Ескелді ауданында COVID-19 және пневмонияны жұқтырудың 180 жағдайы анықталды. Оның ішінен бүгінгі күнге дейін 130 адам сауығып шықса, 50-і ем қабылдауда. Оттек концентраты қазіргі жағдайда науқастарға өте керекті құралдардың бірі. Себебі барлықтарымыз білетінде бұл кезде науқастарда оттек жеткіліксіздігі болады, яғни өкпенің қабынуына байланысты. Сондықтан да осы концентраттар өте жақсы көмек көрсетіліп жатыр. Соның арқасында науқастардың да емделуі жоғары деңгейде. Және де көп деген жаңа препараттар дейміз ғой, дәрі-дәрмектердің барлық жеткіліктілігімен байланысты науқастардың жағдайы жаман емес. Барлығына рахметімізді айтамыз. Індет әлі дес бермей тұр. Әлемде 20 миллион 900 мың адам коронавирус жұқтырды. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметінше COVID-19-дан 748 мың адам көз жұмған. Дәрігерлер арпалысып ақ жатыр. 13 миллион 800 мың адамды айықтырып алды. Кезек жаһан жаңалықтарында. Жаңа Зеландияда коронавирус жұқтыру дерегі қайта тіркелді. Бұл елде соңғы 4 айда COVID-19 індетімен ауырғандар жоқ еді. Енді 4 адамның бойында вирус бар анықталды. Барлығы бір отбасы мүшесі. Мамандар алдағы 3 күнде науқастардың кіммен қарым-қатынаста болғанын анықтамақ. Әзірге олардың вирусты қайдан жұқтырғаны белгісіз. Отбасы мүшелерінің ешбірі шетелге бармаған, тіпті қаладан да ұзап шықпапты. Ел билігі Окленд қаласында 3 күн карантин жариялады. Тұрғындарға мүмкіндігінше сыртқа шықпауға кеңес берілген. Жаппай жиындарды өткізуге тыйым салынып, компаниялардың көбі уақытша жабылды. Қытайдан шыққан тағы бір аса қауіпті SFTS вирусының жаңа белгілері анықталды. Мамандардың айтуынша, дерт жұқтырғандар алдымен безге қысқандай ауруы мүмкін. Сондай ақ дене қызуы бірден 39 градусқа көтеріліп, бас ауруы пайда болады. Сырқат делсал күйге түседі. Ресейлік мамандар бұл вирусқа қарсы ингаверин препараттарын қолдануға болады деген пікірде. Қазір бұл елде 60 адам осы дертке шалдыққан, жетеуі көз жұмды. Жалпы SFTS вирусы әлемде алғаш рет 2011 жылы анықталған. Мұнан кейін белгі бермеген ауру адамға кенеден жұғат, ал науқастан сау адамға қан немесе сілекей арқылы таралады.
Канадада Ред-Лейк елді мекенінің 3800 тұрғыны эвакуацияланды. Олар аймақтағы орман өрті салдарынан өз үйлерін тастауға мәжбір болды. Мамандар тұрғындардың басым бөлігін жақын маңдағы елді мекендерге ұшақпен тасымалдаған. Ред-Лейкте шамамен 4100 адам тұрады. Зардап шеккендер мен қирандылар туралы әзірге хабарланбай отыр. Өрт сөндірушілердің айтуынша, қазіргі уақытта орман өрті қалаға жақындап қалған. Желдің соғуы да Ред-Лейкке бағытталған. Бүгінде өртенген алқап аумағы 750 гектарға жетті. Топтаманы ғаламтор ақпараттарымен дайындаған Меруерт Қыдырбайқызы, Жетісу телеарнасы. Биыл Лотан соғысы ардагері Қаймолда Бабашевтың туғанына 100 жыл. Ол 1920 жылы тамыз айында Өтінай ауылында туған. Еңбек соғысы ардагері 1-2 дәрежелі Отан соғысы орденінің иегері. Түрлі дәрежедегі 17 медальмен марапатталған. Қаймолда Бабашев өңірдің дамуына өлшеусіз үлес қосқан азамат. Ескелді, Көксу, Қаратал аудандарының құрметті азаматы болды. Осындай өмір жолы өнеге еңбегі ерен тұлғаны белсенді азаматтар облыстық газеттегі Жетісудің қонақжай шаңырағы айдарында еске алды. Дөңгелек үстелге Наурыз Қылышбаев, Қараша Қараман және Қалабек Тастанбаев сынды белсенді азаматтар қатысты. Еске салайық, ардагер өткен жылы 99 жасында өмірден өткен. Қаймолда ағамыз қос қасырдың куәгері. Бұл ағамыз өзінің білімдарлығы, өзінің арлығы, алғырлығы, өзінің еңбекқорлығының арқасында үлкен биік деңгейге көтерілген. Жақсы отбасын тәрбиелеген азамат, жақсы шәкірттер тәрбиелеген ағамыз. Сондықтан қай тұрғыдан алғанда да қазіргі біздің жастарға ағамыздың өмір жолы, еңбек жолы өнеге үлгі. Хабарымызды жалғастырамыз. Енді Талдықорғанда автобустар жолақыны электронды қабылдайды. 15 тамыздан бастап шаһардағы қоғамдық көліктерге валидатор орнатылады. Мамандардың айтуынша, қазір дайындық жұмыстары жүргізілуде. Облыс орталығындағы 196 автобусқа арнайы құрылғы орнатылып, төлем жасау нұсқаулықтары ілінген. Мұнан бөлік жеке жол жүру карточкасы әзірленіп жатыр. Мұны тұрғындар Қазпошта және екінші деңгейдегі банктер Сбербанк, Халықбанк және тағы басқалары. Сонымен қатар Әлемпей жауапкершілігі шектеулі серіктестігі мекемесінен сатып алады. Қалалық әкімдік өкімімен жол тарифі да бекітілді. Егерде жол карточкасы болса, жол ақысы 80 теңге, ал болмаған жағдайда қолма-қол төлемі 120 теңге болады. Айта кетейік, бұл жоба цифрлы Қазақстан бағдарламасы аясында жүзеге асырылмақ. Әлемпей электрондық билет жүйесінен 9 түрлі төлемдер болады. Біріншіден жаңағы бізде индивидуальная карта оплата болады, содан кейін любой банк карталарын арқасына төлеуге болады, содан кейін жаңағы мобильдік приложениялар бар, 4 түрі, сол 4 түрін скачивать етіп, біреуін сол арқылы төлеуге болады. Одан кейін жаңағы NFC технология деген бар, смартфон арқылы онда төлеуге болады, SMS пен төлеуге болады. Жас велошабандоздар жеңістен үмітті. Велоспорттан Алматы облысының жасөспірімдер құрама командасы Қазақстан чемпионатымен халықаралық жарыстарға дайындалып жатыр. Алғашқы сайыс 40 айының басына жоспарланған. Бұл велобайгеге жетісулық 30 велоспортшы қатыспақ. Велошабандоздар аптасына 6 рет жаттығады. Талдықорған Текел қаласы бағытымен жүріп, Көксу ауданындағы тау жолдарында күніне 3 сағат дайындық өткізеді. Осылайша шеберлігін шыңдап, біліктілігін арттырады. Қазіргі кезде біз Мұқыры тауына тренировка жасаймыз. И Текеліге равнинада скоростной тренировкалар, и силовой тренировкалар Мұқырыда тауға істейміз. Групповой разделка жүреміз. Сөнген дайындалып атқан жарысымыз Тараздағы чемпионатқа дайындалып атырмыз. Күнде тренировка өтіп атыр. 50-ден басталып, ары қарай уже 70-80, и дене отдыхасы бар. И демалып, потом қайтадан плавно 70-80, и силовой скоростной тренировкаларды өткіземіз. Темірлан Темірсеков қазір нағыз бабында. 17 жастағы велошабандоз 3 жылдан бері осы спортты серік етіп келеді. Былтыр трек жаттығу бойынша ел біріншілігінің күміс жүлдегері атанды. Биыл ел чемпионатында топ жарып, Азия чемпионатына қатысуды жоспарлап отыр. У нас есть несколько циклов. Первый цикл. Дайындық бірнеше кезеңнен тұрады. Алғашқысы бойынша бұл жерде шыңдайтын жаттығулар жасаймыз. Одан соң тау жолдарында 100 шақырым жүгіріп, жылдамдығымызды арттырамыз. Әрине қиын, бірақ осы қиындыққа шыдасақ, жарыста оңай болары сөзсіз.
Жасөспірімдер 2-3 жылдан соң андерлер кезеңіне өтеді. Сол уақытта олар велоспорттың трек, тас жол, маутинбайк сияқты түрлерін таңдайтын болады. Осы бойынша жаттықтырушылар да оларды бірнеше топқа бөліп баптайды. Айта кетейік, Андрей Кивилев атындағы веломектеп елімізде беделі биік спорт орталығы болып есептеледі. Бұл мекемеден талантты саңлақтар дайындалып шығып, қазір әлемдік аренада ел намысын лайықты қорғап жүр. Жарқын Нұрланұлы, Абылай Құттықбай, Жетісу телеарнасы. Қымбатты көрермен, бүгінге арналған ақпараттар легі осындай. Амандықта жүздескенше.